Ауыр атлетикадан олимпиада чемпионы Анатолий Храпатый есімі Астанадағы көшеге беріледі. Сондай-ақ Толағайдың туған жері Атбасардағы мектеп Анатолий Храпатый есімімен аталмақ. 5 дүркін әлем чемпионы, 5 мәрте Еуропа чемпионының жеке құжаттары бүгін ұлттық мұрағатқа тапсырылды. 70-тен астам құжатты Назарбаев орталығы өкілдері мен фотокорреспонденттер ұсынған. Храпатыйдан кейінгі ауыр атлетикадан 2 дүркін олимпиада чемпионы атанған Илья Ильин де бүгін ұлттық мұрағатқа ұйымдастырылған кездесуге қатысты.